Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'ga sansız madak bulgay. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavatlar bulgay. Özgülükte, iyilikte sonun ilesken barşa Müslüman ümmetine Allah Taala özünün jaqsılığını nasip etkey. Tövelsiz elimizge Allah Taala tınıştık ben bereke birlik sıylasın. Ötken takvalık takırımdagı vağızımızda bugün jalgastıratın bolsak, тақуалықтың арттыратын амалдың бірі шүкіршілік. Аллах Тағала құлдарының ішінен өзіне нәсіп еткен нығметтері үшін әрдайым шүкір ететін пенделерін жақсы көреді. Өткені жаратушы иеміз берген ризық несібесіне шүкір айтып, оған қанағат ету имандылықтың көрінісі. Аллах Тағала шүкір еткен пендесінің нығметін арттыра түседі. Әлемдердің Раббысы Бақара сүресінің 152-ші аятында адамзат баласына күпірлік етпей, шүкірлік етуді бұйырған. Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде "Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, фазкуруни азкурукум вашкурули ва ла такфурун" мені естеріңе алыңдар. Сонда мен де сендерді есіме аламын. Маған шүкіршілік етіңдер, күпірлік етпеңдер деп Алла Тағала Құран-ы Кәрімде бұйырды. Яғни біз жақсылыққа да, сынаққа да шүкір еткен адам көптеген игіліктерге қол жеткізетіндігін жеткізгім келеді. Біз бұл дүниеге жаралдық. Ұлы жаратушы бізге үлкен нығметтерді нәсіп етті. Яғни біз әрбіріміз әрбір секунд сайын өмір сыйлаған ұлы жаратушыға шүкірлік етуіміздің өзі егер міндеттейтін болса, онда біз әрбір өміріміздің өзі шүкірлік айтумен өтіп кетер еді. Неге десеңіз, демді тартып қайта шығаруымыз бұл Алланың бізге берген ұлы нығметтерінің бірі, өміріміздің жалғасуы. Ал әрбір секунд сайын, әрбір сәт сайын ұлы жаратушы бізге өмір сыйласа, әрбір сәт сайын ұлы жаратушыға шүкірлік айтсақ артық болмас. Дегенмен Алла Тағала бізге шамадан тыс нәрсені жүктеген жоқ. Әрбір сәт сайын Аллаға шүкірлік ет деген жоқ. Бірақ Алла Тағала бізге бәлкім күнде 5 уақыт намазымызды, оразамызды жылына бір келетін тұту арқылы Аллаға шүкірлік етуімізді бұйырған болса, әрбір босаған сәтімізде ұлы жаратушыны еске алып шүкірлік етуіміз керек екен иншалла. Алла Тағала қасиетті Құран Кәрімде егер Алланың берген нығметтерін есептейтін болсаңдар, оның түбіне жете алмайсыңдар дегендігін ескеретін болсақ, онда шынында Алла Тағала бізге қандай нығметтер берді? Біз өзіміздің жаралуымыз. Мына бір айналаға қарайтын болсақ, ұлы жаратушының қандай ғажап бізге нығметтерді бергенін байқаймыз. Ұлы жаратушымыз бізге миллион, миллиардтаған ақшаға сатып ала алмайтын көзді берді. Біз бірімізді біріміз көреміз. Сол бірімізді біріміз көру арқылы, өзіміздің балаларымыздың ойнағанын көру арқылы көз қуанышына кенеліп жатамыз. Ал әлемде қаншама зағип жандар барын ескердік пе? Қаншама зағип жандар өмір бойы өзімнің дүниеге келген баламды бір көрсем деп армандап жүрген қаншама зағип жандар барын ескергенде, ұлы жаратушыға сондай Алла Тағаланың көз нұрын бергендігіне шүкірлік айтуымыз қажет екен.
Дәл сол сияқты ұлы жаратушымыз бізге қол берді, қалаған дүниемізді аламыз. Аллах Тағала бізге аяқ берді, қалаған жерімізге барып жатырмыз. Аллах Тағала әрбір бізге берген нығметінің соншалықты бағалы екендігін ескергенде, біз ұлы жаратушыға шүкірлік айтамыз. Егер де сіздің өміріңізде бір дәрігер қатты ауырған кезіңізде көмектесіп, сіздің сол аурудан жазылуға себепші болған болса, сіз сол адамның алдында өзіңізді өмір бойы қарыздар санап жатқандығыңызды ескеретін болсақ, онда әрбір секунд сайын өмір сыйлаған ұлы жаратушыға не үшін біз өзімізді қарыздар санамасқа? Сондықтан да біз ұлы жаратушының бізге берген нығметтер үшін шүкірлік етуіміз керек екен. Бұл шүкірліктің өзі тақуалықтың белгісі. Ұлы жаратушы бізге қандай қиыншылық берсе де сабырлық танытуымыз арқылы, бізге берген нығметтер үшін, бізге берген дүние байлығы үшін де біз шүкірлік етіп, уақытында сол Алланың ұлы жаратушының бізге берген дүниесінен кедейге, мұқтажға үлестіретін болсақ, онда біздің шүкірлігіміз осы. Сондықтан тақуалықты арттыратын шүкірлігімізді де ешқашан есімізден шығармайық. Шүкір еткен шынайы мұсылман ешқашан сауапсыз қалмайды. Бізге Алланың елшісі тіпті қалай шүкір етуді де үйретіп кеткен. Сухайптан Алла оған разы болсын жеткен хадисте Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи салам былай деген: «Мүмінің ісі неткен ғажап. Шындығында оның барлық ісі қайырлы. Бұл мүмінмен басқаға жазылмаған. Егер оның басында қуаныш болса, Аллаға шүкір етеді. Сонысына сауап сый алады. Ал егер оған бір жамандық төнсе, оған сабыр етеді де, онысына да сауап алады. Алланың мұсылманға жазған әрбір тағдыры қайырлы» деген. Адал кәсіп пен адал тамақ тақуалықтың және бір белгісі. Маймун ибн Михран, Алла оған разы болсын, тақуа адамды былайша сипаттаған екен: «Жолдасының ішіп жейтін тамағы, азығы мен киім кешегі қандай жолмен келіп жатқанына сын көзбен қарағанындай, өзінің де ішіп жейтін тамағына сын көзбен қарап алмайынша ешқандай адам тақуа бола алмайды» деген. Ал Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи салам хадис шарифінде сырт көзге жақсы болып көрінгенімен, бірақ іші күмәнді болған нәрседен сақтанбайынша пенде тақуалар қатарына қосыла алмайды деген. Сондықтан мұсылман адам адал тамақ жемейінше, адал кәсіп жасап, өзінің маңдай терімен тапқан нәпақасына киім кешек алмайынша, күмән тудырған нәрселерден, амалдардан бас тартпайынша тақуалардың қатарына қосыла алмайды. Күнделікті ішіп жейтін тамағымызға аса мән беруіміз қажет екендігін бізге Алла Тағала бұйырып тұр. Алла Тағала өз пенделеріне қойған алғашқы талаптарының бірі тақуа болу. Әлемдердің Раббысы тақуалық туралы Бақара, Маида, Ағраф сүресі, Тәубе, Фурхан, Қасас, Рум, Ағзаб, Зумар, Мағариш, Бәйіна және көп деген сүрелерді баяндаған. Осы сүрелерді де оқып, ондағы тақуалық туралы аяттарға мән беріп, оның құпиясына терең ой жүгіртсек, одан кейін осы аяттарға амал етсек, онда Алла Тағала қаласа, біз де тақуалардың қатарына қосыла бастайды екенбіз. Дана халқымыз болмасаң да ұқсап бақ демей ме? Демек, жақсылық жасау арқылы тақуалыққа қол жеткізуге көбірек тұрысымыз қажет екен. Қорыта айтқанда, тақуа пенде
мол сауапқа кеңеледі. Ол екі дүниеде де игілікке бөленеді. Тақуа адамның дұғасы әрдайым қабыл болады. Тақуалық күнәлардың кешірілуіне себепші болады. Осы айтылғандар қасиетті Құран Кәрімде баяндалған. Алла Тағала баршамызды тақуа құлдарынан етіп, өзінің рахметіне, сүйіспеншілігіне бөлегей. Әмин. Аллах.